Мне казар бізге магнумның представителі келді. Этот, можно? Келді магнумның представителі. Күлшат ханым, біздерді мынау неміз. Сіздерді, по-моему, бұл складта. Давайте склад проверим с эспене. Потому что был склад та сіздерде. Это не первый случай. Давайте объясню, я. То, что вы сіздерді ГСПН получаете, біз оны осылай коробка-коробка. Мен сіздерге қалай... Дайын деп қояды екен. Жоқ, дайын деп қояды. Келеді. Дайын келеді ма? Да. Сосын, біз оны қабылдап аламыз. Даже сіздерге бермей жатып, получатель келмей жатып, біз оны даже скрывать етпейміз. Потому что бізге ол список жатып. Біз бұны бұл қалай қабылдаймыз. Например, ГСП 3-6, там 1-де 3 деп келеді, я? 3-де 6, 3000 штук. Вот в чем проблема. 1200 штук. Осылай бір-бірден санап қабылдап аламыз. Біздің жалғыз міндетіміз сіздерге беретін кезде ішін ашып, міне ішінде бір гречка, бір күріш, да, допустим, бір сүт. Осындай ішінде вложениесін проверять етіп сіздерге мен расчеттасу. Да. По списочке төлеп береміз. Бывает, что ішінде бомбажный сүттер, күннің қазір погодаға байланысты, да, сіздің кейбіреулер олар детский питание там бомбаж деп кетеді, оларды магазиннен алып. Сізге мынаны тұра тұрыңыз, енді қазір бұл жіберейін да. Кім жібереді мынаны сізге осылай готовый қылып? Бізге өзіміз негізінде магнумның продуктысы ма бұл, или болмаса басқа? Жоқ. Қай жерден? Біз получатель от РЦ магнум деген, здесь центр, распределительный центр магнума деген бар, в сторону кинмарта. Сол жер жібереді туда, как я понимаю. Цеснастық фасоид, что ли, білмейм, ожағын енді акимат. Короче, это уже полный бар. Біздің жалғыз міндетіміз сіздерге, бізге изначально... Как бы сіздер екі ортада бұны халыққа бейтіп, посредник, вот посредник болып тұр екен сіз қой сіздер. Бізде как я поняла, изначально бере бастаған кезде бізге айтқан, здание керек, орын керек, склад керек, я? Вот где лежит вот эти проблемы. Бір келгенде 20 көлік, 30 көлік. Вот. 5000 штук. Көрдім мен өзім көзім. Сіздер ана да последний ана беретін адам отырады екен, артында коробка бүйтіп запечатанный бәрі тұрғанын көрдім мен. Бір келеді, бір айдық, бір ақ келеді. Вот. Сіз, например, бізде до сих пор майдықтын келіп алып атқан кісілер бар. Хотя уже сентябрь ертең, да? Сол майдың товары келді, олар тұрады сол жерде. Келіп, хозяйкасы келіп, майдықты маған бер деп алып кетпейінші. Вот где лежит. Да. Даже сүтіңіз ашып кетті деп отыр ғой қыздар. Ашып, вот именно ашып кеткендер бар. Мынау жарлайын деп, онда біз магазиннен алып айырбастап беруге міндеттіміз. Сіз, например, айтсаңыз, на гречкамыздың ішінде бірдеңе жүр, что-то жаңа көрдім десең, или там көгерген, біз міндеттіміз осыны айырбастап беруге. Сонда акимат болып тұр ғой бұның барлығын неғып тұрған, иә? Енді дальше мен өтірік айтпай қалам, кім келеді? Мәссаған. Мынаны ары қарай до конца копать ету керек те. Кім мынаны осылай жасап отырыпты? Мынаны кім істейтінін мен естіп жүрмін. Не? Даже бұл просто магнум, просто посредник болып тұр. Сіздер енді помещениеңізді қазір дезинфекция қылмасаңыз жағының өзінде. Біз қазір, бізге уже келді. Мына ГСП-лардың бәрін біз қай жерден алдық, сол жерден қайтарамыз, потому что мынандай біздің. Қазір менде вот бір мамаша каша алған весовой. Мен АСП-шник емеспін, весовой алдым, если надо будет доказательство мне деді. Кашаның ішінде жүр, весовой кашаның ішінде жүр. Вот. Получается, бізге полная дезинфекция болады. Жаның өзінде міне мына жерден бүйтіп жүріп өлтіріп отырмыз қазір. Ол уже бізде чатта обсуждается, бізде тоже руководитель все уже на уши всех подняли. Мынау большое нарушение. Нарушение, вот именно, это тем более... это везде пищевой продукт. Пищевой продукт уже это нарушение. Хайта сіздер сигнал бергендеріңіз біз үшін. Аналардың көбісі шыдаған. Қыстан бері үндемей келген. Қыстан бері аналар не? Сосын көп аналарда сүттерін әкелеме, сүттері ашып кеткен. Анау, мынау, сосын мынау қыстан бері келе жатыр дейді. О, апарып тапсырыңды іш дейді, уже лақтырып жібердік дейді. Содан кейін міне көтердік осы теманы, көтергеннен кейін енді дальше уже разбираться, потому что уже это невозможно терпеть. Это деньги, деньги, которые дети, детские, детские питания. Ақшалай берсе сол бізге емес. Біздің ешқандай қатысымыз жоқ. Біздің шаруамыз, бізге, если
честно, осыны раздавать ету үшін де. Мынаны раздавать ету үшін негізі сіздерден емес, осы жерден раздавать ету керек та. Тем более мынау жанұя центр болғандықтан осы жерден раздавать ету керек еді. Да, теперь я уже поднимем кетер. Магнумнан, если честно, мынау бізге, если честно, даже лишние жұмысы. Откажитесь, сіздерден, вот сіздерден, откажитесь, после этого откажитесь. Если честно, біз уже исполнительный злой, например, бізге приказ келеді, все, раздавайте. Біздің жалғыз попадайте тұтқанымыз, біздің зданиямыз үлкенді, жаңа қанша келгілер келеді, келеді, қанша адам келіп алам десе де, типа, даже карантинные меры можно принимать, там, 2 метр расстояние, сол, бізде место позволяет, сондықтан бізде раздаю. Енді қазір чаттарыңыз бар ғой, Магнум, сөйтіп айтыңыз, мынау бала келді. Айтам, бәрін келедам, потому да. Что... Мен уже бүкіл Алматы күтіп отыр. Қазір ананы қараңызшы, не үңіліп. Стоматолог тұрдым, осы жерге жіберді, если честно. Ананы ішін қараңызшы, страшно, мына ақтан көрінеді, мыналарға қарағанда, міне мынадан көрінеді, міне. Страшно, ой, еще деген толды. На видео снимайте, ужасно, кәдімгідей жыбырлап тұр. Бетіне қалқып шығады жаймен қазір, ақырында. Страшно, ой, көп. Мен бағанның видеосын түсіргем осының. Міне, көрдіңіз бе? Кәдімгі бит сияқты адамның үстінде бит жүреді ғой, яғни көр ужас, фу, мурашка по коже. Вот. Страшно бит сияқты. Мынау енді тамақ емес қой, еще уже не етіп жатыр, он тақталды. Біздің үйде болса, ішіне кірмейді ғой, наоборот, ішіндегілер. Бұл складта, уже мынау складта. Жаңа көрдіңіз ғой, мына жердің өзінде өрмелеп кетті. Мына жерге өрмелеп кетсе, уже кетеді. Қаншама өлтірдік жаңа алдында отырғанда. Мына жері көбейіп кетпесін деп. Мына кречкада көрінбейді, қарап алған. Білеген маркерлерге ештеңе. Ештеңе шешпейді. Енді кімге баруымыз керек? Біз енді бактериологтар в курсе ғой. Мына Магнум представителдері в курсе. Енді мұра продуктыны қазір қайда тастап кетеді, мынау алып кетпейді ғой енді. Сіздер, например, өздеріңіз чатта общаетесіз, например, сізден, біздің негетикаға берните, можете вернуть, біз қайтадан алған жеріне жеткіземіз олар, бірақ сіз келген кезде бізге біз осындай дәл осындай болмағанмен өзіміздің магазинімізден алып ветеринарлық геркулесінен сізге бере аламыз. Бізде сондай условия бар. На гречкаңызды, например, үш гречкаңызды алып келіңіз, біз сізге дәл осындай 800 граммдық үш гречка береміз. Біз оған не отказываем. Оны, пожалуйста, таңдап алыңыз. Тексеріп, сол жерде шашып тұрып пакетке салып алыңызшы, пожалуйста. Бірақ сіз енді весовойдан шығып тұр ғой сізде. Оны тексереміз. Сіз айттыңыз ғой жаңа. Иә, мен видеоны жіберейін. Сіз маған даже телефоныңызды жіберіңіз. Ұрысқыңыз бітті ғой. Мен қазір WhatsApp номерін жазып алайын мына кісінің. Или бар ма сізде? Сіз номеріңізді жазып беріңізші. Мен сізге жазып не аламын қазір жіберемін. Любой жаңағы ата мамаларға сіздер айтып қойғанда Магнумнан айырбастап береміз. Тексеріп, слушай, пакетке сеуіп тұрып тексеріп алсын, пожалуйста. Бірақ біздің Магнумның қолынан келетін жалғыз сол ғой. Айырбастап береміз тауарларды. А дальше? Енді ортада сіз жеткізіңіз Магнумға. Представительдіктен откажитесь, представительдер. Мынау уже это не питание, это просто мусор и все. Мен сізге жаңағы весовой сатып алған нені жіберем, манканы. Мен просто покупательмін, сіздерге просто доказательство жіберіп жатырмын, Магнумнан алдым деді, манной кашын деді. Жоқ, жіберіңіз, ондай біз любой. Сіз қабылдаған сол складыңға. Уже складын басып кетті ғой, уже еді. Бізде насчет дезинфекции тоже не переживайте, бізде прям еженедельно келіп контораларды дезинфекция. Енді весовойдың өзінде. Тем более жасап. Весовой сіз айттыңыз ғой. Иә, весовойда жүр. Бізге каждый берген сигнал біз үшін көмек. Каждый адам знает хана, без ушного дыня, укин куни, потому что он дает укин один тыс. Уже эти адам дорогой же не стоит, да, растет на дыня, адам дорогой колдара. Кибер улер блай септо, кибер мамашалар. Короче, шашып, ищен тазы лапсон, каш халп берген го. Бердым, мен бердым, мен не стыне. Сен да сетінде. Как? Ал, мне. Үндемейді мне, біздің аналар үндемей сол шыдап. Хаста. Надо было возврат, потому что это не питание, это уже мусор, нам мусор. Сразу фиксируемся, пожалуйста. Пакет жалко не сосал. Пакет алмазда, тюн алмазда, фиксируемся. Сидим фиксировал, 100% тормозба. А в сужерде, услай, нам насекомшего без магнум.
білмейміз ештеңе деп атсақ, онда дальше, пожалуйста, маған бұрышты жалуатса. Наверное, мен маған түспей тұрды, есе маған түссе бар ма, точно төңкереді. Маған түскенде ғой, мынау бар ма, точно төңкеретін едім мен. Потому что я не люблю, даже вот... Мен өзім қатты, ана ретінде ешкім біле бұны жылдым. Соғы. Енді сіздерге рахмет, сіз вот соны дезинфекция қылсаңыз. Қыламыз, дезинфекция қыламыз, если хотите, мен сізге... Давайте. Мен дезинфекцияны даже... Документін жіберем сізге. Давайте. Просто анау, сізде весовойдың өзінде жүр, да, весовойдың өзі. Сосын, сіздерде былай ғой, магнумдардың барлығын айтайын, да? Мен осының анау недегіге барам. Бір орыстардың несі бар ғой? Не дейді? Церковь ма? Со жақтағы. Мастердуа жақтағы барам, да? И соларда анау лақтырып қояды. Пияз, нені, не? Страшно ғой, страшно. Кәдімгіде қалай болса солай. Кішкене езілген, заранее сатып алады, сосын кейін езілген, шіріген, сондайларды қояды. Сіздерде бар ғой, огурцылар бәрі свежий болмайды да. Мен де прямой эфирде бар бір рет түсіргенмін. Постоянно ол жерге магнумға барғанда мен түсірмейтін, каспиретке аламын продуктын. Ол өтірік емес, каспиретке даже бәрі біледі каспиретке алатын. Просто ол продукты свежий емес да сіздерде, шынымен, не? Ну енді прямо біз ще стараемся. Осылай сіз сияқты сөз, сіздер сияқты кісілердің сөз естігіміз келмейді. Пияздар анандай жұмсап кеткен, сосын қиярларды алайын десең, мынау салат қиярлар тоже жаңағыдай, не то вообще. Олар не спорят, прям 100% күшті огородтан теріп әкеп сатып алады. Енді огородтан термегенмен, но все равно сортировка деген болу керек қой, вот сортировка у вас нет. Қапта келеді да, қапты сразу үстіне төңкере салады, сіздер де сол. У вас сортировки нету. Алашқа. Ну, все равно WhatsApp-ка айтыңыз, сіздерде қапты әкеледі да тастай салады. Вот, чатқа жүрсіз. Вы же представитель, жеткізіңіз соны. Вот. Вот. Давай. Спасибо тоже вам. Так что, мамашаларды жібере берсеңіз болады. Ал біздің енді магнум кінәлі дегенді мына жерде ешқандай магнум кінәсі жоқ. Енді біздер ойлаған жоқпыз ғой, что мынандай коробкада міне запечатанный болып келеді екен. Ол ары қарай енді разборка жасау керек. Оказывается, бұлар как представители ретінде. Барлығыңыз көрдіңіздер прямой эфирден. Бұлар қарап алуға ешкім запрет жасамайды мен қазір. Коробкаға солай келеді екен. Олар тек алады и сосын біздерге аналарға таратады екен. Міне. Жағдай осылай екен. Жақсы ма? Жақсы. Сау болыңыз. Рахмет сізге.